Қалың мал дегеніміз қазақ халқының салт дәстүрінде, әдет ғұрпында қалыңдық үшін күйеу жігіт тарапынан берілетін мал дүниеге айтылады. Ал мәһір дегеніміз бұл күйеу жігіттің қалыңдығына берілу керек болған сыйлығы. Енді бұл ислам шариғаты бойынша мәһірді беру ол міндетті болып саналады. Енді осы қалың мал қай уақытта мәһірге жататынына келетін болсақ, жалпы егерде осы қалың мал беріліп, қыз тарапы сол қалың малға қыздың жасауын алатын болса, әрі қыз сол жасауыны мәһір ретінде қабылдайтын болса, соған разы болатын болса, ол уақытта оны мәһір деп есептесек болады. Ал мысалы ата-анасына берілетін сыйлықтар, бұлар мәһір болып есептелмейді. Енді жалпы бұл мынау қалың мал берілетін өлкелерге қатысты мәселе. Яғни сол қалың мал берілетін өлкелерде егер қыз сол берілген қалың малды мәһір деп қабылдап соған разы болатын болса, бұл мәһір болып есептеледі. Ал енді қалың мал берілмейтін өлкелерде болатын болса, бұл уақытта неке қиған уақытта міндетті түрде мәһір белгіленуі керек. Белгіленбеген жағдайдың өзінде бұл мәһір күйеуінің мойнында қарыз болып тұрады.